бірі, айыпталады. Аштарға жәрдем комиссиясы деген желеумен төңкеріске қарсы астыртын ұйым құрғаны, шетелге өтіп кеткен ақтармен, нақты айтқанда, Валидовпен байланыс жасағаны, Совет өкіметіне қарсы қарулы көтеріліс ұйымдастырмақ болғаны және жолдас Голощекинге қастандық әрекеті үшін ОГПУ коллегиясының 1930 жылғы 4 қыркүйектегі шешімі бойынша жазаның ең ауыр түрі ату жазасына кесіледі. Юсупов Ахмет Сапар, 35 жаста, қазақ, педагог, журналист, бай тұқымынан шыққан, айыпталады. Аштарға жәрдем комиссиясы ату жазасына кесілсін. Аймауытов Жүсіпбек, 41 жаста, қазақ, әдебиетші, бай тұқымынан шыққан, партияда жоқ, айыпталады. Аштарға көмек комиссиясы деген қарсы үгіт насихатпен айналысқаны үшін ОГПУ коллегиясының 1930 жылғы 4 көкегіндегі шешімі бойынша жазаның ең ауыр түрі ату жазасына кесілсін. Еліміз үшін барлығы. Еліміз үшін барлығы. Еліміз үшін. Оңдар. Көше қанды, Райхана, күн аты жұмыс. Тоқтаңдар. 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 Мынаны күнде алып келіңдер. Аяқ бар. Атасы бар. Жүр өзі. Bizim Атыңдар, мені де атыңдар, мен де сол жерде өлу керекпін. Жібер, жібер деймін саған. Тұрыңдар, оян қазақ, көзіңді аш, оян қазақ, көтер басты. Өткізбей қараңғыда бекер жасты. Жас кеттен дінді санап халарам боп, қарағы миды сату жарамасты. Найзамен түртсең де, жатырсың қазақ оямай. Онша қалың ұйқыны берді бізге оямай. Бар ма екен бізде ғапыл жұрт? Атырапқа көз салса, көз іскенше ұйқыда келе жатқан тоя алмай. Кетемін енді үміт жастардан жаңа гүл шашқан бақшадай. Мұрадан оңай кімде бар, жар салып жұртқа қасамай. Халыққа жастар басыншы бол, қараңғыда жетектеп, терең суда кедермек. Мың қойды серге бастамай. Ем таба алмай дертіңе мен ертеден, сол бір қайғы өзегімді өртеген. Тырп етпейсің бас көтеріп көрпеден, еңсең неге мұнша түсті елім-ай. Өткен сағым, келер алдың бір мұнар, қызыл жылсың қызарғанға тым құмар. Сақтан деген сөзі жан жоқ шыңғар, шеңге шапса, қанау тұрса елім-ай. Қандай едің, қара кейін қайырылып, қандай едің, тұрсың одан айырылып. Мүгедек боп қос қанатың майрылып, өксіп жылап, кедей ұлша елім-ай. Мұны құрғыз, өлем десең өзің біл, жұрт болмаймын өлем десең өзің біл. Не десе де, көнем десең өзің біл, босағада жүрген құлша елім-ай. Түзелесің, қашан жұртым оңалып, тіл алмасаң кетпейміз үн жоғалып. Қайтер едің өткен дәурен оралып, жылы жүзбен мойның бұрса елім-ай. Сол күніңді көру менің арманым, жоқтамас ем өзге тілек қалғаның. Сұм жүрегім селк етпейді жалғанның, бұл мінезің бойда тұрса елім-ай.